Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар! Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы «Адамның кейбір кездері» деп аталады. Өздеріңіз білетіндей, алдыңғы бөлімдерде танысқандарыңыздай, бұл тақырып адамның бойындағы мінез-құлық ерекшеліктері туралы өрбитін болады. Бүгінгі біздің сабағымыздың мақсаты, бірінші, оқылым стратегияларын қолдану, жалпы мазмұнын түсіну үшін оқу, нақты ақпаратты табу үшін оқу, және сюжетті суреттердің немесе фотосуреттердің желісі бойынша әңгіме құрастыру. Бүгінгі біздің тақырыбымыз, бүгінгі біздің сабағымыз темперамент, яғни адамның бойындағы темперамент түрлері, оның адам бойындағы мінез-құлық ерекшеліктерімен сәйкес келуі туралы өрбитін болғандықтан темперамент деген ұғым туралы түсінік қалыптастырып алсақ. Темперамент дегеніміз латыншадан аударғанда бөліктердің қажетті ара салмағы деген мағынаны білдіреді. Яғни темперамент дегеніміз адамның психикалық іс-әрекетінің динамикасын сипаттайтын тұрақты жеке ерекшеліктердің жиынтығын білдіреді. Темперамент туралы нақтырақ түсіну үшін оқулықта 144-ші бетте берілген 3-ші тапсырмадағы мәтінмен жұмыс жасаймыз. Сол мәтінді оқи отырып ой қорытамыз және мәтінде берілген қарамен жазылған сөздерді дәптерге жазып, оның мағынасын ашып түсіндіреміз. Сол арқылы темперамент түрлерін ұғынып алатын боламыз. Келесі кезекте біз жазылым тапсырмасына көшеміз. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты бойынша сіздер қазір берілген суреттерге қарап ой қорытасыздар. Сіздердің назарларыңызға беріліп тұрған екі суретті пайдалана отырып, өзіңіздің алдыңғы мәтіннен алған нақты аргументтер мен фактілеріңізді пайдалана отырып, суретке қарап аргументативті эссе жазып шығыңыз. Эссенің көлемі 5-6 сөйлемнен тұруы керек, және сіздерге эссеге берілетін уақыт 5 минут. Тапсырмаларды орындап болсақ, ойымызды сергітіп алу үшін келесі сілтемеде берілген видеоға кіріп, психологиялық тест орындаңыз және міндетті түрде нәтижеңізбен бөлісіңіз. Психологиялық тест өпешілдік. Айналамыздағы жандардың іс-әрекеті үмітімізді сақтамаса, біз оларға ренжіп жатамыз, өкпеміз кейде орында, ал кейде болмашы нәрселерге бола ренжитініміз бар. Ал сізді өкпелету оңай ма? Соны байқап көрелік. Тесттің әрбір сұрағына тек бір ғана жауап нұсқасы таңдаңыз. Менің көңілімді түсіру оңай. Егер мені бір өкпелетсе, оны біразға дейін ұмытпаймын. Ұсақ түйек нәрселерге бола ұзақ қамығып жүруі мүмкін. Ешкімді көргім келмей, ешкімді сөйлесім келмейтін күйде ұзақ уақытта жүруі мүмкін. Бүгде әңгіме шоу маған кедер келтіреді. Өзімнің ішкі сезімдерімді, әрекетімді сараптауға ұзақ уақыт жұмсауым мүмкін. Көңіл күйіме қарай әрекет етемін. Жиі қорқынышты түстер көремін. Өзгелердің артамын деген ой маңса бермейді. Көңіл күйім тез өзгереді. Өте тез ашуланамын. Көңіл күйім жоқ болса, тәтті тағамына өзі де көмектеспейді. Мені біреу түсінбесе, бұл мені қатты ызаландырады. Нұсқама ұпайларды санағанда әрбір иә жауабына 0 ұпайдан, кейде 1 ұпай, жоқ 2 ұпайдан есептеңіз. Нәтижесі 23 және 28 ұпай аралығы. Сіз өкпешіл емессіз, кішігірім келіспеушіліктер сіздің жан дүниеңізге әсер ете қоймайды. Тіпті кейбіреулер сізді салқынғанды деп ойлауы мүмкін, ал сіз оған назар аудармаңыз. Олар сізге іштей қызыққанын айтулары мүмкін. 17 және 22 ұпай аралығы. Сіз өкпешілсіз. Бұл мінезіңіз өзіңізбен қоса өзгелерді де қиындық туғызады. Өзіңізді қолдау ұстау сізге қиын, сондықтан көбіне жақындарыңызбен әріптестеріңізбен ренжісіп қаласыз. Болмайтын себептерге ақжолына бермеңіз, өзіңізді және өзгелерді аяңыз. 10 және 16 ұпай аралығы. Сіз өкпешіл ғана емес, кекшілсіз. Өзгелердің әрекетін ауыр қабылдайсыз. Көңіл күйіңіз лезде өзгереді. Арқаңызды кеңге салып, болар болмаса ренжуді қойыңыз. Ендігі кезекте келесі көрсетілетін бейне материалды көріп, тыңдап, ой бөлісейік.
Жас бала анадан туғанда екі түрлі мінезбен туады. Біреуі ішсем, жесем, ұйықтасам деп тұрады. Бұлар тәннің құмары. Бұлар болмаса, тән жанға қонағы бола алмайды. Хәм өзі өспейді, қуат таппайды. Біреуі білсем екен демекілік. Не көрсе соған талпынып, жалтыр-жұлтыр еткен болса, оған қызығып, аузына салып, дәмін татып қарап, тамағына, бетіне басып қарап, сырнай керме болса, даусына ұмтылып, онан ержетін кірегенде үй түрсе де, мал шуласа да, біреу күлсе де, біреу жыласа да тұра жүгіріп, ол немене, бұл немене деп, ол неге үйтеді, бұл неге бүйтеді деп, көзі көрген, құлақ естігеннің бәрін сұрап, тыныштық көрмейді. Оның бәрі жан құмары. Білсем екен, көрсем екен, үйренсем екен деген. Дүниенің көрінген хам көрінбеген сырын түгелдеп, ең болмаса денелеп білмесе, адамдықпен орны болмайды. Оны білмеген соң, ол жан адам жаны болмай, хайуан жаны болады. Әзелде Құдай тағала хайуанның жанынан адамның жанын ірі жаратқан, сол әсерін көрсетіп жаратқаны. Сол қуат жетпеген, мұй толмаған дессіз бала, күндегі бұл немене, ол немене деп бір нәрсені сұрап, білсем екен дегенде, ұйқы тамақта есімізден шығып кететұғын құмарымызда, ер жеткен соң ақылы кіргенде орнын тауып ізденіп, кісісін тауып сұранып, ғылым тапқандардың жолына неге салмайды екеміз? Сол өрістетіп, өрісімізді ұзартып, құмарланып жиған қазынамызды көбейтсек керек. Бұл жанның тамақ еді. Тәннен жан артық еді. Тәнді жанға бас ұрғысса керек еді. Жоқ, біз олай қылмадық. Ұзақтай шулап, қарғадай барқылдап, ауылдағы боқтықтан ұзамадық. Жан бізді жас күнімізде билеп жүр екен. Ер жеткен соң, күш енген соң, оған билетпедік. Жанды тәнге бас ұрғыздық. Еш нәрсеге көңілменен қарамадық, көзбен де жақсы қарамадық, көңіл айтып тұрса сенбедік. Көзбен көрген нәрсенің де сыртын көрген қақ тойдық. Сырын қалай болады деп көңілге салмадық. Оны білмеген кісінің несі кетіпті дейміз. Біреу кеткенін айтса да ұқпаймыз. Біреу ақыл айтса, ой тәңірай, кімнен кім артық дейсің дейміз. Артығын білмейміз, айтып тұрса ұқпаймыз. Көкіректе сәуле жоқ, көңілде сенім жоқ. Құры көзбенен көрген біздің хайван малдан неміз артық. Қайта, бала күнімізде жақсы екенбіз. Білсек те, білмесек те, білсек екен деген адамның баласы екенбіз. Енді осы күнде хайваннан да жаманбыз. Хайван білмейді, білемін деп таласпайды. Біз түк білмейміз. Біз де білеміз деп надандығымызды білімділікке бермей таласқанда, өлер тірілерімізді білмей, күре тамырымызды адырайтып кетеміз. Бейне материалды көріп болсақ, келесі сұрақтарға жауап берейік. Бірінші, бейне материалда айтылған қара сөз мазмұнынан не ұқтыңдар? Қара сөздің негізгі идеясы қандай? Автор осы қара сөзі арқылы адам мінезіне қаншалықты баға бере алып тұр? Осы қара сөздің қазіргі замандағы маңызы қандай деп ойлайсыңдар? Осы сұрақтарға 4 минут ішінде жазбаша жауап бер. Тапсырмаларымыздың барлығын орындап болсақ, бүгінгі сабағымызды қорытып, кері байланыс жасайық. Біз бүгін кері байланысты 5-5-1 деп аталатын әдіспен жасаймыз. Яғни, бүгінгі сабақ қалай өтті, сол туралы өз ой қорытындыңызды 5 сөйлеммен жазасыз. Соның ішінен 5 негізгі деген сөз таңдап аласыз және сол 5 сөзден тағы бір қорытынды негізгі маңызды сөз таңдап аласыз. Сөйтіп бүгінгі сабағымызды бір сөзбен қорытындылаймыз. Бұл тапсырманы жұмыс дәптерлеріңізге жазыңыздар. Үйге тапсырма, оқулықтың 150-ші бетіндегі 5-ші тапсырма және адамның мінез арқылы ерекшеленуі тақырыбына ой толғау жазу. Сабақ аяқталды. Назарларыңызға рахмет.